Арнамызда жаңадан қосылған көрермендерімізге таң шуақты болсын. Тікелей эфирде қайырлы таң ақтөбе ақпарат таз бағдарламасы. Біздің қонақжай студиямызға келген меймандарымыз бар екен, таныс болыңыздар. Миссис Ақтөбе 2022 байқауының гран-при иегері Ерғалиева Аятай Нұржанқызы және де Миссис Ақтөбе 2022 байқауының бірінші орын иегері Бердіқұлова Анаргүл Аманжолқызы және Миссис Ақтөбе 2022 байқауы сымбатты ана номинациясының иегері Антипаева ұл болсын. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Жүлделеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жақында ғана осы біздің қаламызда Миссис Ақтөбе 2022 байқауы өтті. Осы байқау туралы енді өздеріңіз толық айтып берсеңіздер бізге. Иә, Аятай, өзіңізден бастайық. Миссис Ақтөбе байқауы осы біздің қаламыздың аналары, жұбайлар өздерінің қатысады осы байқауға. Осы байқауда өздерінің өнерлерімен қатар өздерін жаңа қырынан танып әйелдер деген өзіне деген сенімі артып өзін сахнада жаңа патшайым королева қылып сезінуге мүмкіндік беретін жоба. Қандай тамаша, иә? Ол болсын, қосарларыңыз бар ма? Несімен ерекшеленеді бұл байқау? Бұл байқау жалпы айтқанда отбасымен бірге әйелдердің бұл жерде шектеу жоқ, жас ерекшелігіне және мамандығына және де басқа да нелерге, ережелерге шектеу жоқ. Бұл жерде үйде отырған аналар да қатыса алады, и дәрігер де, кәсіпкер де, СМ мамандалар, хореографтар да бәрі қатысып, 14 келіншектер болып қатысып, керемет және жарқын шоу етіп осы Миссис Ақтөбе конкурсын өткіздік деп ойлаймын. 14 қатысушы болды. 14 қатысушы болды. Олардың 14 қатысушының 14 қырлы өнерлері бар екен. Әр қайсысы бірінші болуға емес, әр қайсысы өзінің ішіндегі құпия жаңа өнерлерін сахнада паш етті. Бұл жерде тек қана әйелдердің өздері ғана емес, оларға қолдаушы болған отбасылар, бала шағасы, бәрі бірігіп, бір үлкен ұжым болып керемет конкурс көрсетті. Бұл жерде айта кететін әр адам өзінің ішіндегі тынып тұрған өнерін сахнада бар ынтасымен, бар өнерімен көрсетіп шықты, білді. Және де бұл жерде өте керемет жаңадай өнерлер болды. Әр қыздың өзінің бір керемет өзінің изюминкаларын көрсетіп білді. Сол өте ұйымдастырып жатқан конкурстың жа Мадина Сейтжанова өте рахметіміз, алғысымыз шексіз. Өйткені бұл үлкен өнер, үлкен батылдық. Ол жерде 14 келіншектің 14 қырлы мінезі бар. Соны бәрін бірігіп осындай үлкен керемет конкурс ұйымдастырып шыққанына өте ризамыз. 14 ананың әр түрлі салада қызмет етіп жүрген керемет жандардың басы қосқан байқау болды дейсіздер ғой, иә? Қандай тамаша. Енді бұл байқау қанша кезеңнен тұрды және де сіздерге қай кезеңі, қай көрнесі ерекше өтті, ерекше атап өте аласыздар? Жалпы байқау негізі 4 кезеңнен тұрды. Бірінші кезең таныстыру, яғни қазақша, қазақ тілінде әрбір қатысушы өз-өзін таныстырып шықты, өлең түрінде. Екінші кезең бұл дефиле, яғни жүріс-тұрысын, әдемі жүріс-тұрысымызды көрсеттік, осы кие отырған осындай әдемі көйлекпен. Арнайы тіктірттік. Екінші кезеңге арнайы тіктіртілген осы көйлектеріміз. Үшінші кезең, яғни өнер, өз өнері, әрбір қатысушы өзінің өнерін паш етті. Біреу биледі. Мен мысалы өзім би биледім. Біреулері өлең айтты, көрініс көрсетті, домбырада ойнады. Яғни сан қырлы өнерін көрсетті қатысушылар. Ал төртінші кезең ең сондай керемет отбасылық шығарылым, яғни әрбір қатысушы өзінің отбасымен, балдарымен шықтық. Және де мен өзім екінші анаммен де шықтым. Өте керемет болды. Бұл жалпы отбасыға сондай сахнаға шығу керемет сәттер, ұмытылмас сәттер деп ойлаймын. Отбасыны біріктіріп. Иә,
бір ұжым қылып, бәрі де бірге ат салысып, сол. Ал енді бесінші кезең ол кезеңге саналмайды, өткені бағаланбайды. Барлық қатысушы той көйлектермен шықтық, өте ханшайым, патшайым секілді. Өте әдемі спонсор жаңағы Miss Bright деген салон бутигінен алынған көйлектер болды, той көйлектері. Өте әдемі өтті деп ойлаймын. Қандай тамаша. Осы жарысқа қатысатын кезде сіздерге ең жақсы қолдау көрсеткен, ең үлкен мотивация берген кісілер туралы. Қалай қабылдады жұбайларыңыз? Өте жақсы. Мен жұбайым сұрады, саған ұнайды ма, қатысқың келеді ма деп. Мен жауабым әрине, маған сол қызықтырады деп айтқаннан кейін. Басынан аяғына дейін мен жанымда болып, мені қолдап, барлық жағынан, барлық қырынан, кешке қарай репетицияға, таң азамен репетицияға, жұмысынан арындасында сұранып мен үшін. Сонымен қолдау болды жанұямызда, балам да дайындалып осы күнге. Ата енем де қол ұштарын беріп, түсіністікпен қарап, өйткені репетиция бізде екі ай болды, екі айда біздер деген енді барлығы жұмыс басты, адамдар болғаннан кейін кешкі сағат 7-де репетиция жиналдық. Сол кездерде үйдегілеріміз түсіністікпен қарап, жіберіп, сонда қолдауын білдірді. Ол біз үшін өте күшті қолдау, өйткені үйде отырған аналар, мысалғы, арғашанда ата-ененің көзқабағына қараймыз, сондықтан да ол самый күшті қолдау болды бізге. Түсінікті. Ал Аятай, ол болсын енді өздеріңіз айта өтсеңіздер, өнер кезеңінде, өз өнерін көрсету кезеңінде, қандай өнер көрсету кезеңіздер? Мен көрініс көрсеттім. Алия Молдағұлова апамыздың 77 жылығына орай сол снайпер көрінісін көрсеттім. Ол көріністі біздің артымызда кеткен жас ұрпаққа патриоттық сезімін ояту мақсатында. Және де біздің отбасымызда, жолдасымның отбасында үш жыл бұрын үлкен атамыздың әкесі соғысқа кеткеннен кейін жоғалып кеткен. Сол кісіні тауып, барлығымыз көзайым болып, үш жыл бұрын қайнатам, інілермен бар басын көтеріп қайтқан Самара қаласында. Сол басын көтергеннен кейін енді коронавирус басталды, екі жыл бара алмай қалды. 7 мамыр күні ата-енем барлығы барып тағы да үлкен садақа беріп, Құран оқытып қайтты. Сол мақсатта да соның барлығын енді көз алдымызда болып жатқаннан кейін патриоттық сезімді оятайық деп, соғыс көрінісін қойдық Алия Молдағұлованың снайпер несін, бейнесін. Түсінікті, ал болсын. Өте керемет. Мен екі ай бойы өзімнің ішіндегі талантымды, өнерімді білмей, көп ойланып жүрдім. Көп адамдар өздерінің идеяларын айтып жүрді, бірақ өзіме ерекше ұнаған осы рок жұлдызы сезіну, соны жеткізу халыққа бір. Әрине бұл үлкен еңбек болды, маған ондай стильдегі неге өзіме жат болғаннан кейін соны алып, шығып, барымша ынтаны салып, ішімде бір кішкентай бір жатқан әнші несін, образын шығарып, соны көрермендерге жеткізіп білдім деген үміттемін. Өте қызық болды, оны ешкім білген жоқ, ішінде тек жолдасым ғана білді, атак репетицияда қалай барғанды, қалай істегенді ешкім білген жоқ та, сол сахнада көріп, бәрі таң қалып, ол сен бағаң маған, ондай да өнерің бар ма, таң қалып, маған кәдімгі де жыл әлебіздерін әрі күнге дейін жіберіп жатыр. Қандай тамаша. Конкурстың бір жақсы жері, ол жерде шектеу жоқ, әркім өзінің ішінде талантын көрсетіп білет. Сол бізде бір шамалы өзімізді рок жұлдыз болып есептеп, сахнада шығарып қалдық шамалы болса да. Сол конкурсқа өте рахметімізді айтқымыз келеді. Өйткені әр адамның ішінде айтқанындай өзінің ішінде жатқан бір құпия өнерлері болады. Сол сахнада соны паш ету бір үлкен бір сезімге, сол жерде тұрған эмоцияларымыз, 14 қыздың, келіншектердің эмоциясы өте күшті болып, әсер болып, заколесе тұрғанымызда бір-бірімізге тілектерімізді айтып, қолдап, мотивация беріп, таныстыруда сөздерімізді ұмытып қалмай деп, бір-бірімізге мотивация беріп, сен күштісің, сен мықтысың деп бір-бірімізге
күшті тіліктерімізді айтқан сол эмоциялар әлі күнге дейін. Содан әлі өзіміз шыға алмай жүрміз. Қандай тамаша, иә, расымен де, дүйім жұртты, жиылған халықты таң қалдыру керек дейсіздер ғой, иә, ең бастысы. Және де екі ай бойына енді бір-бірлеріңізге бәсекелес емес, бір достық қарым-қатынасты нығайтып кеткен болар, иә? Иә, әрине, туған күндерімізді бірге атап өтіп, оразада ауыз ашар жасадық, ауыз бекітіп отқан қыздарға. Бір-бірімізге бәсекелес емес, бір құрбы ретінде қарауға тырыстық, және бізде сол шыққан сияқты. Әрине, қандай тамаша. Осы сайыс нәтижесін естігенде, жүлделі орын алғандарыңызды естігенде, қандай сезімде болдыңыздар? Екі ай бойы қаншама күн түн демей дайындық. Еңбегіміздің ақталғаны, сол сахнада тұрып, жанұяның алдында толқу болды өте. Сол вниманияның бәрі бізге келген. Әулеттің де намысы бар ғой. Әулеттің де намысы бар. Мен қайын сіңілдерім барлығы отырды залда солар еді. Біздің атамызды, мен өзім жолдасымның фамилиясын алған, Ерғалиева Аятай деп. Сол қайын сіңілдерім айтады, біздің атамыздың аты Ерғалиевтер отбасы деп шығарған кезде, менің бір жүрегімде толқу болды, және бір өзімнің жеңгеме деген мақтаныш болды деп, маған рахметін айтты қайын сіңілдерім, қайын інілерім. Сондықтан да бір күшті сезім болды. Әрбір қатысушы, енді келін болып түскеннен кейін, сол түскен жердің тегін әулетін, атағын шығарып жатыр, абыройын яқтап шығарып жатыр деп ойлаймын. Менің өз туыстарым, жан жарымның туысқандары, мен де күйімнің тегін алған едім, сол Бердіқұл атамыздың тегін сахнада микрофонмен айтылып жатыр, соған қуанып жатыр туысқандарымыз. Қандай тамаша, иә. Керемет, иә. Иә, бәрімізде осы тегін алдық. Негізі Алға ауданының келіні боламын. Сол бәрі қолдап, қуаттап, еще менің фамилиям да ерекше, негізі Ансатбай. Атамыздың несін алған болатынбыз. Ну, кезінде енді дұрыс жазылмағансын, Ансатбай болып кеткен. Сонда бәрі қарап, қазақсың ба дейді көбісі. Сол сияқты Ансатбаевтардың әулетін жаңа несін шығарған кезде, тегін шығарған кезде, иә, өте мақтаныш сезім оянады, бір жағынан өзіңе де жаңа күшті бір сезім оянады. Кейінгі қызметті одан әрі күшті атқарамыз. Қандай тамаша. Ал қазіргі таңда Миссис Ақтөбе 2022 байқауының қатысушылары немен айналысады негізі? Мен өзім Асендік студиям бар. Сол сферада жұмыс жасаймын, сол салада. Ламинирование жасаймын, өзім жұмыс жасаймын, сол жақта және басқарамын. Сіңді? Мен өзім хореограф, балетмейстермін. Би саласында, өнер саласында жұмыс жасаймын. Жаңағы өз өнерінде де осы салада жүргеннен соң Қазақстанның тарихи тұлғасы Шара Жиенқұлова апамыздың құрметіне бейімді арнадым. Дара бейшісі қазақ хореографиясын алғаш тұңғыш рет сахнаға шығарған біздің апамыз. Қандай тамаша. Қанша ұлпеңіз бір? Екі ұлым бар. Екі ұлым бар. Қандай тамаша. Ауыл болсын? Менің мамандығым заңгер. Мен осыдан 10 жыл бұрын Ақтөбе облысының қорғаныс істер департаментіне жұмыс істеген болатынмын. Бірақ тұрмыс құрып, осылай бала декретке шығып, үш балам бар, үш бөпем бар. Соларды жетілістіріп, қазір өзімнің бір әр курсты оқып, өзімді әлі таба алмай жүрмін. Сол сияқты конкурсқа қатысып, өз жолымды табайын деп осы конкурсқа қатысып жатырмын. Қатыстым, және де қазір SMM мамандығым бітіріп, қазір қолыма, блогерстан қолыма алып, сол бақытты қолыма алып жатырмын. Қандай тамаша, керемет. Я, осындай байқаулар, мінеке, қыз баланың әйел қырық шырақты дейді ғой, соның дәлелі іспеттес, өйткені барлығына да үлгеріп, мінеке, тіпті осындай айтулы жобаларда да өзінің жемісін көрсетіп, сондай бір әулеттің де өзінің отбасының да мерейін асырып, үстем етіп, керемет, сондай бір жеңіске жетіп жатырсыздар, шын жүректен құттықтаймыз. Алдағы уақытта да сіздерге толағай табыстар тілейміз. Ал қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.